13 қарашада болады деп отырмыз. Балуан Шолақ алаңында. Бұйырса, білмейміз енді. Қандай күшті кеш болады деп ойлаймын. Мен бір ойлап отқаным, андай бұрынғы біздің кезіміздегі жанкүйерлерімізбен, қазіргі жастардың жанкүйерлерімен бірігіп, жақсы бір керемет билеп, билеп тұратындай, көңіл көтеріп тұратындай бір жақсы концерт болады деп ойлаймын. Бәрекелді. Жаңа әндер жазылды ғой. Жазылып отыр. Біз енді үнемі қараймыз ғой, афишасын көреміз, мынандай күні концерт беремін деп жазады әншілер. Жалпы концерт беремін дегенді бір жыл бұрын, жарты жыл бұрын жоспарлап қоясыздар ма? Жоқ әлде бір шығармашылық бір шығып келе ме? Опа, мен елге есеп беруім керек. Мен биыл бермесе болмайды концерттер дегенді. Иә, ол да бар, бірақ та ондай есеп беру концерті, ол әрине өзінің жеке концертіңді жаңағыдай жаңағыда біреулер айтқан сияқты, бес адам алты адам отырса да менің алладан берілген қабілетін бағалап келетін адамдар болса ғана жетеді деген сияқты, ондай көзқараспен қарайтында ол өзінің жеке концертіңе бәленбай жылдап келген концерттің несі болады деп ойлаймын, сондай қорытындысы. Ал енді мынау концерт, мынандай сияқты концерттерде бұл көңіл көтеру, яғни жақсы көңіл кеш сыйлау, жаңағыдай толғандырып ойландыратындай, ондай бір жақсы бір ойға түсіріп жіберетіндей нәрсе емес, бір тек қана бір жеңіл желпі жақсы жанды дауысыңмен өзінің жаңағы берген қабілетіңді көрсететіндей сондай бір. Қанша мың көрермен жинаймын деп ойлайсыз? Мен оны ештеңе деп айта алмаймын. Дегенмен жоспар бар ғой енді, шамамен осы халық жиналады. Оны ұйымдастырушылар жасап жатыр, оны менің қолымдағы нәрсе емес, бірақ та мен ойлаймын жақсы сәтті өтеді деген. Сізді сағынды ма халық? Сағынды деп көбісі айтады. Сезесіз бе? Сеземін, иә.